Қазақстанда мемлекеттік қызметкерлер арасында парақорлық сынды экономикалық қылмыстар жыл санап азайып жатыр екен. Тіпті сыбайлас жемқорлықпен күрес бойынша көпке үлгі болатын Грузиямен теңесіп қалыппыз. Еліміздің мемлекеттік қызмет істері жөніндегі министрлік өкілдері осылай деп айдаспанға бірақ шығарды. Жемқорлықтың алдын алу тақырыбында өткен конференцияға әрісі Сингапур, берісі Ресейден сарапшылар шақыртылыпты. Әртүрлі халықаралық ұйымдардың өкілдері де бар. Мұндай ауқымды шараны ұйымдастыруға елдегі экономикалық қылмыстардың көбеюі себеп болды ма деген заңды сұрақ туындайтыны рас. Алайда шенеуніктер керісінше пікірде екен. Нақты статистика айта алмаймын, бірақ мен ойымша қылмыстық істер әр жылдан сайын төмендей бастады. Негізгі біз көп превенциялық тетіктерді қолданысына бастадық. Алдын ала ескерту арқылы жемқорлықпен күресіп жатырмыз деген министрлік өкілдері бұл уақытта Грузиямен теңесіп қалдық деді. Біз үлгі еткен Кавказдық елде пара беру, командамен жұмыс істеу сынды заң бұзушылықтар соңғы уақытта ұмытыла бастаған. Онда министр тұрмақ. Орта деңгейлі шенеуніктің жемқорлық үшін сотталу фактісі 3 жыл бұрын тіркеліпті. Әртүрлі экономикалық қылмыстар бойынша істі болған шенеуніктерінен бір министрлер кабинетін жасақтауға болатын Қазақстан үшін Грузияның құпиясын білу керек ақ. Басты құпия халықтың қалауы тек қана үкімет емес азаматтық қоғамның ұстанымы да маңызды. Бізде мемлекеттік қызметке өз ұлын немесе досын әкелді ме, бюджет қаржысын ұрлады ма айырмасы жоқ. Бұл әрекетімен мемлекетке зиян келтіргенін түсінуі керек. Тәуелсіздігін бізбен бірге алған грузиндерге осындай жағдайға жету үшін 10 жылдай уақыт қажет болыпты. Қатардағы азамат ең алдымен өзі пара беруден бас тартсын деп кеңес берген Тимур Чехрадзе үкіметте қатаң шаралар қолдануы керек деді. Қазақстанда былтыр күшіне енген жаңа қылмыстық кодекске сәйкес жемқорлығы дәлелденген мемлекеттік қызметкердің айыппұл төлеп абақтыдан құтылып кетуіне мүмкіндігі бар. Осы заңның аясында пара алды деп ұсталған табиғи монополияларды реттеу агенттігінің бұрынғы төрағасы Мұрат Оспанов сот залынан босап шыққан еді. Ол өзіне салынған 1 миллиард 100 миллион теңге көлеміндегі айыппұлды былтыр күзде толықтай өтеген еді. Бақтынұр Әлібай, Бауыржан Нарымбетов, Қуаныш Омаров, Информбюро, Астана.